Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Мен арнайы пәндер оқытушысы Нұрқасова Жанар Серікжанқызы. Оқыту пәні ғылыми-педагогикалық зерттеу әдістемесі. Тақырыбымыз педагогикалық эксперимент түсінігі, оның түрлері, педагогикалық экспериментті дайындау және өткізу. Негізгі түрлері бар. Ең алдымен табиғи және лабораториялық түрлері ажыратылады. Табиғи эксперимент сынау үшін шынайы жағдайда өткізіледі, бірақ зерттелуі тиіс құбылыс арнайы жасалады. Осылайша сынақтың алғашқы сатысында зерттеуші іс-әрекеттің бастапқы күйін, оқушылардың мінез-құлқының, білімінің, дағдысының, іскерлігінің немесе басқа да сипаттамалардың қалыптасуын зерттейді. Лабораториялық эксперимент жағдайында оқушылар ұжымынан сынаушы топ алынады. Зерттеуші әңгімелесу, тестілеу, жеке және топтық оқыту сияқты зерттеудің арнайы әдістерін пайдалана отырып, өз іс-әрекетінің тиімділігін бақылайды. Педагогикалық экспериментті жүргізуде негізгі 3 кезең ұсынылады. Бірінші кезең экспериментті жүргізуге дайындық, екінші кезең экспериментті жүргізу, үшінші кезең барлық көрсеткіштерді мұқият жинау және тіркеу болып табылады. Экспериментке дайындық барысында зерттеуші алдында 2 сұрақ туындайды. Сыналатын нысандар қалай таңдалуы тиіс, сынақтың ұзақтығы қандай болу керек? Бұл мәселелерді шешу үшін мынандай тәжірибелік кеңестер ұсындыруға болады. Бақылау және сынаушы топтарда сыналушылардың саны көп болғаны дұрыс. Екінші жағынан бұл топтар шексіз үлкен болмауы міндетті, себебі бұл жағдайда сынақты басқару қиындай түседі. Сіздерге дәрістің толық нұсқасы жіберіледі. Ал енді сіздерге үйге берілетін бақылау сұрақтары мен тапсырмалары. Бірінші, педагогикалық эксперименттің функцияларын атаңыз. Екінші, эксперимент алды және бақылау топтары дегеніміз не? Үшінші, зерттеу проблемаларыңыз бойынша ойша эксперимент құрыңыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.